78 жастағы Есен ата бұл жаттығуларды күн сайын жасайды. Сондықтан болар, бойындағы ауру сырқаудың біразын ұмытқан. Бала кезінен демікпе сырқатына шалдыққан Есен Ілиясов 2005 жылдан бастап Тибеттегі лам халқының сауықтыру әдістеріне ден қойған. Британ әскерінің полковнигі Генри Бредфорд Тибет тауында болған кезде жергілікті халықтың қайта жасару жаттығуларына куә болып, отставкаға шыққан соң оны зерттеп жазып қалдырған екен. Есен Ілиясов сол еңбекті қазақ тіліне аударып, өзі де емделуді қолға алған. Әрине ол өте қиын. Бірінші рет істеген кезде көп адам істеймін деп істемей тастап кетіп жүрді. Вот. Соны мен оны қойған жоқпын, істедім. Негізі астматиктер оны біледі. Сәл қозғалса ауырады, ауа жетпей қалады, сосын істегісі келмейді, настроениесі түсіреді. Оған қарамау керек. Жаттығудың бірнеше түрі бар. Құйын деп аталатын жаттығу бір орында тұрып солдан оңға қарай қатты айналу. Адам денесінде құйын деп аталатын 19 энергетикалық орталық болады екен. Жетеуі негізгі, 12-сі қосымша. Сол құйындар адамға көзге көрінбейтін далалық қуат беретін көрінеді. Екінші жаттығу еденге төсеніш төсеп, қолды созып, еденді екі алақанмен тіреп, аяқпен басты бір мезгілде көтеру. Келесі жаттығуда еденге тізерлеп тұрып, екі қолды жамбасқа қойып, басты артқа қарай шалқайта мұрынмен тыныс алып, шығару. Төртінші жаттығу аяқ пен қолдың көмегі арқылы шалқайған күйде жерден жоғары көтерілу. Бесінші екі қолды жерге тіреп, аяқтың саусақтарын еденге тигізу арқылы жерден тек кеудені көтеру. Бұл жаттығулардың барлығын терең тыныс алып барып, 21 реттен қайталау керек. Мәселе ол азандама, түстеме, кешке емес. Негізі любой упражнениені азанда жасаған жақсы ғой. Бірақ азанда сіздің уақытыңыз болмай қалады, жұмысқа кетіп қаласыз, басқа болады, бірдеңе болады. Сол күні бір жасап алыңыз. Хоть түннің ортасында болсын. Әйтеуір бір жасауға. Мен өзім байқадым, дәл осы упражнениені 15 минутта бітіріп тастауға болады. Осы қимыл әрекеттерді негізге ала отырып, көздің көруі мен құлақтың естуін жақсартатын жаттығуларды өзі ойлап тапқан. Жаттығудан соң өзіңізді сергек сезініп, көңіл күйіңізде қуаныш пайда болады. Мұны күн сайын ерінбей жасап жүрген адам ғана біледі, дейді Есен Ақсақал. Еңбек жолын ұстаздықтан бастап, химия-биология пәнінен сабақ берген Есен Ілиясов 1971-81 жылдары Қазақ ғылым академиясының ботаника институтында және ұзақ жыл теміржол саласында қызмет атқарған. Өмірден көрген түйгенін өлең жолдарымен өрнектейтін Ақсақал екі кітаптың авторы. Үш баладан алты немере сүйіп отырған Есен Ақсақал, білгенім өзгелердің кәдесіне жарап жатса қуаныштымын, үйретуден де шаршамаймын, дейді.